Облыста 166 мыңнан астам жанұя тіркелген. Соның ішінде 91 мыңы міндетті зейнетақы жарналарын аударып жатқан жоқ. Алдағы уақытта бұл тұлғалар анықталып, мамандар әр отбасыға барып егжей-тегжейлік зерделеу жүргізбек. Екі жыл бұрын қолға алынған тұрғындардың тұрмыстық табысын арттыру пилоттық жобасы бүгінде қай деңгейде орындалуда. Бұл туралы облыс әкімі Нұржан Нұржігітовтің төрағалығымен өткен жиында жан-жақты айтылды. Ауыл халқының табысын арттыру жөніндегі пилоттық жобаның 5 бағыты іске асырылды. Соның нәтижесінде мал шаруашылығы дамуда, жеке қосалқы шаруашылықтарда жер учаскелері тиімді пайдаланылды. Жаңа кооперативтер құрылып, шағын цехтар ашылуда. Десе де аймақ басшысы атқарылған жұмыстар әлі де жеткіліксіз екенін айтты. Нұржан Нұржігітов жауапты тұлғалар қойылған міндеттерді орындай алмайды деп есептейді. Егер біз әр отбасында айына тұрақты табысты қамтамасыз етсек, біз көп проблема шешеміз. Ауылдық жерде шешеміз, и Тараз қаласында шешеміз. 25% отбасы бізде міндетті түрде зейнетақы төлемдерін төлеп жатқан жоқ. Бұл жақсы көрсеткіш емес. Сондықтан жаңа Қордай ауданы әкімі айтқандай, табылда жұмыстарын әлі жалғастыруымыз керек. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен халықтың табысын 2025 жылға дейін арттыру бағдарламасы бекітілді. Бағдарлама 4 негізгі бағытты қамтиды. Жалақыны арттыру, жаңа жұмыс орындарын құру, кірістердің сатып алу қабілетін қорғау, халықтың табысын арттыруға бағытталған жүйелі шаралар. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес медицина қызметкерлері мен педагогтардың жалақысы кезең-кезеңмен көтерілуде. Үш жақты меморандум аясында 532 кәсіпорын 41942 жұмыс кердің жалақысын 28%-ға көтермек. Енді бағана мәліметке сәйкес бізде 333848 жалдамалы жұмыскерлер бар. Базаға сәйкес бүгінгі күні тұрақты түрде 212818 адам міндетті зейнетақы жарналарын бүгінгі күні аударып отыр. Яғни жалдамалы жұмыскерлердің 63.7% қамтылып отыр. Яғни 121 мың адамның қазіргі таңда бейресми жұмыс істеп жатыр деп айтуға болады. Бұл бағытта да аудан әкімдерімен бірлесіп осы азаматтардың әрқайсысымен жұмыс істеуіміз керек. Тараз әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясының бизнес жобаларды сүймелдеу жөніндегі жұмысы да сынға ұшырады. Облыс әкімі әр ауданға кооперативтермен жұмыс істейтін корпорацияның бір қызметкерін бекітуді тапсырды. Жер қатынастары басқармасына ауылдан тыс бос жатқан жерлерді тиімді пайдалану бойынша шаралар қабылдау тапсырылды. Облыс әкімі бұл мәселе апта сайын талқыланатынын ескертті. Келбет Шәмші, Перизат Көмекбайқызы, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.